Мәскеуде коронавирусқа қарсы иммунитеттің бар жоғын анықтайтын тест жаппай әрі тегін жүргізіле бастады. Жергілікті биліктің бұл бастамасы қаншалықты маңызды әрі оның пайдасы қандай болмақ? Бұл жөнде тілшімізден білейік. Мәскеу қаласының тұрғындары арасында коронавирусқа қарсы иммунитеттің бар жоғын анықтайтын жаппай тестілеу 30 емханада жүргізіледі. Барлығы тегін, әрбір емхана арнайы құралдармен жабдықталған. Ал тұрғындар тексеруден өтуге кездейсоқ таңдау арқылы шақырылады. Қала тұрғындары арасында қанның құрамын жаппай тегін тексеретін бұл шара мамырдың 15-ші күні басталды. Тест адамның ағзасындағы иммуноглобулин G және M қарсы денелерінің бар жоғын анықтайды. Осы арқылы азаматтың COVID-19-ды жұқтырып алғанын немесе одан жазылып шыққанын біле аламыз. Жаппай тексеру дертті жұқтырған, бірақ оның нышандары байқалмаған. Яғни, вирусқа қарсы иммунитеті бар азаматтарды анықтауға мүмкіндік береді. Бұл індетпен күресуге көмектеседі, дейді мамандар. Иммуноглобулин G адамның коронавируспен ауырғанын көрсетеді. Бұл дегеніміз, ол осы ауруға жанадан шалдыққан науқастарды емдеуге қажетті плазма доноры бола алады дегенді білдіреді. Мұндай тест шаһарда вирустың жалпы таралу ауқымында көрсете алады. Яғни, Мәскеуде шектеу шараларын сақтау, немесе жеңілдету туралы шешім қабылдауға үлкен көмек болмақ, дейді жергілікті билік өкілдері. Дәурен Ақашұлы, хабар 24.